Жамбыл облысында пойыз апатына кінәлілерге қатысты сот үкімі шықты. Шу аудандық сотының шешімімен темір жол қауіпсіздігі қағидаларын бұзды деп айыпталған Шу жол дистанция басшысының орынбасары 3,5 жылға бас бостандығынан айырылса, екінші учаскенің басшысы мен орынбасары 2 жылдан жаза арқалады. Бұл үкім бойынша олардың кінәлері тағылған айып бойынша өз дәлелін толық тапты. Себебі іс бойынша жинақталған айыптау жағының тарапынан ұсынған дәлелдемелеріне сай олардың тағылған айыптары өз дәлелін толығымен тапты. Сот процесі 4 айға созылған, жалпы саны 700 адамнан жауап алынып, 25 заңды және жеке тұлға жәбірленуші деп танылған. Бірақ зардап шегушілердің тек екеуінің ғана өтініші қанағаттандырылған. Апаттан көз жұмған 12 жастағы жасөспірімнің туыстарына сотталушылар моральдық және материалдық шығын есебінде 3,5 миллион теңге беретін болды. Ал аяғын жарақаттаған екінші жәбірленушіге жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы 500 мың теңге төлеуге міндеттелді. Сотталушылар болса, сот үкімімен келіспей отыр. Олар өздерін кінәсізбіз дейді. Сондықтан апелляциялық шағым түсірмек. Еске салсақ, былтыр 17 маусымда Астана-Алматы жолаушылар пойызы Шу ауданында апатқа ұшыраған еді. 8 вагон жолдан шығып кетіп, 3 вагон аударылды. Оқыс оқиға салдарынан 12 жастағы жасөспірім қаза тауып, 11 жолаушы жарақат алған. Осы іс бойынша тексеріс жүргізген мамандар рельстердің айнығанын анықтапты. Енді өз ісіне немқұрайлы қарады деген айыппен шойын жол күтіміне жауапты 3 адам жазаланып отыр.